сәлеметсіздер ә, менің пвамдағы 55% процент жеңілдікпен бес түрлі өнімді ала алатын кісілердің тізімін жоғарыда жібердім енді қандай өнімдер бар екенін сіздерге қысқаша шолу жасап кетейін кокум бар екен биостикерлар бар екен биостикер жаңа арықтауға бар екен ә, тістің жаңағы жібі бар екен міне қыздарға тени карандаш дейді карандаш для глаза дейді міне карандаш глаза дейді карандаш для губ дейді түр түрі бар екен мынау енді ұсақ түйектен тартып карандаш для глаза дейді тағы еріндікі дейді одан қалса жаңағы косметический для макияждікі дейді карандаштар ұсақ түйектен тартып дәруменге дейін болады Ә, мына жерде енді помада страйктікі өте жақсы деп айтып жатады міне помада страйктарыңыз бар екен ә, увлажняющий яғни өзім жақсы көремін осыны ылғалдандырып тұратын ә, терілеріңізді еріндеріңіздің терін құрғатпайтын күшті помада мынау ә, иісі де бір байғдуқ мамамыз жағатын сияқты сондай помаданың иісі шығады мынау ә, жаңа шыққан Әңі, пудра для бровей дегендеріңіз одан қалса пудра для лица мирасль дейді и міне оның да түр түрі бар екен тени для век дейді экстраваганзаныкі негізі экстраваганзаның негіз, экстра сериясы ең мықты деп айтып жатады бірақ та алған қыздардың бәрі қай қайсысында ұнатып жатыр тени для век екі түсі бар тени для век запеченные дейді міне осылай жаңағы ұсақ түйектерден бастатып тональный крем дейді и тушь для ресниц прети лашис дегендеріңіз соңғы шыққан жаңағы сүрме қой яғни тушь қой Но интим интимгелдіі бар екен сосын кейін ал енді дәрумендер басталды сбалансированный экспресс комплекс специально для женщин мен бір ә, жаңағы курсын ішіп қолданғам өте тамаша өнім сіздер таңертең ә, асу тамақтан кейін күлгін түсі бар ішесіздер кешке ассу тамақтан кейін көк түсі барды дүйсенбі сәрсенбі жұма күндері жаңағы ортасындағы кәдімгідей жаңағы капсуланы ә, қолдана аласыздар осылай әйел адамның денсаулығына арналған комплекстік жаңағы өнімді осы сбалансированный экспресс комплекс специально для женщин дегендеріңіз беріп отыр сосын кейін балқарағай шайыр аю маймен балғарағай шайыр құндыз ағынымен и сұсталайды мына жаңағы балғарағай шайырды өте қоюланған кісілерге жүректен проблемасы бар кісілерге жалпы ішкі құрыста мәселе болып жатса қан қысымнан болып жатса и жаңағы язва желудка деген сияқты көптеген жағдайда бергізет ална мына шайыр құндыз ағынмен бабровый строй дегендеріңізді әйел адамдардың проблемасына ер азаматтардың проблемаларына биома киста әйел адамдардың иә ер азаматтардың аденома предстательная железа жалпысы еркек күш қуатты арттыру ә, ер азаматтардың тестотираны әйел адамдардың экстраген дегендеріңіз нормасына келіп ә, жалпысы қуатты күшін алу үшін бергізеді көптеген мәселелерде осы өнімді бергізеді алдымда сусталайты мына сутарадирем дегендеріңіздің барлығы буындарға арналған іштей ішуге арналған капсулалар сусталаидты бастап ішкен кісі буын буында артроз артрит ревматизм грижа бола ма тағы басқа не бол не бар буын буын сүйекке байланысты подагра дейсіздер ма иә кететін ауру дейсіздер ма соның барлығына осы сусталайтты сіздер Ә, бір бастап ішкен кезде күнінде үш мезгілден асу тамақтан 30 минут бұрын жаңағы кем дегенде алты айлап ішесіздер осы сусталоидтың қасына радиживиннан екеу аласыздар мысалы айттан үшеу алғанда бір курс емге таңертең түсте кешке деп үш мезгіл ішкенге жететін болса радиживиннан екеу аласыздар өйткені бұны да асу тамақтан 30 минут бұрын жылы сумен жұтып ішесіздер бірақта күнінде таңертең кешке деп екі мезгіл шестер. сонда мынау хандроитин глюкозамин дегендеріңізді толықтып толықтап жаңағы толыққанды курс ем шығады сосын сырттай жаңағы буын бұң буынға жағатын ә, кремнің түр түрі бар ғой соны кез келген ала аласыздар одан келе келесі айында тағы да үшөуді алсаңыз енді ремболекттан сіздер тағы екі пачкасын ала аласыздар одан кейін артро Ә, жаңағы эксперт деген бар сусталаидтан тағы үшті алып алып үшінші айында сосын кейін тура мына жаңағы радижевен сияқты бірақта эксперт деген бар соңғы шыққан сол өнімнен тағы екі пачканы алып деген сияқты сөйтіп сіздер жаңа күшай ай қолданып үш айдан кейін қайта сусталайттан үшеу радижевиннан екеу деп төртінші ай болды ма одан қайта бесінші айында сусталайттан үшеу и қайтып жаңағы реболектен тағы екеу деп сөйтіп алып сырттай да жаңағы майдарыңызды қолдану арқылы сіздер буын буын сүйектің ауруларынан кем дегенде алты ай ішіп жаңағы бір жылдап ішіп ауру сырқауларыңыздың сіңісті болғанына қарай сөйтіп барып айығасыздар буын буынның ауру геморройдың ауру варикоздың ауру дегендерді ә, адамнан төзімділікті талап ететін әжептәуір уақыт талап етіп барып емделіп сауғатын жаңағы аурулар екен өйткені сіз буын бұл буыныңызды сырқырап қақсап әбден жағдайыңыз кеткенше мән бермей жүресіз да әбден ауруды асқындырып ұлғайтып алады екенсіздер сондықтан міне осы үш өнімді и жаңағы мына жерде жоқ екен артро экспертпен осы төрт өнімді кәдімгідей сусталайты үнемі алты кем дегенде алтай ай сусталайтты ылғи күнде үш мезгілден ішкізіп е қалған мына өнімдерді екі екі мезгілден ішкізіп екі упаковка алып отырып емделесіздер сырттай қолданатын қолдан кремдердің кез келгенін қолданасыздар ал мынау енді ер азаматтарға арналған жаңаы ә, биогені ә, полиактивіне жаңағы комплекс дегендеріңіз но комплекс биогені полиактивный әйелдерге арналған семейный пара бала көтергісі келіп Ә, жалпысы жаңағы бала жоспарлап отыратын болса осы екі қатар ішкен дұрыс болады ә, жалпысы семейный пара жалпысы өздеріне бір біріне деген сүйіспеншілік қарым қатынастарды одан сайын жақсартам дейтін болса осы екі өнімді қатар ішіп қолдану арқылы денсаулықтарыңызды көтеріп жаңағы жалпылама бір бірлеріңізге деген қарым қатынасты өте жақсартып шыдайсыздар семейный параға екеуіне қатар осы өнімдерді шырындар бар сироптар солармен бірге бергіздіртіп сосын кейін тікішеке жаңағы супозитар чага ә, мумия очиенный сто процент дегендерді салғызу арқылы ер азаматтарды күшейткізіп енді әйел адамдарға болғанда осы өнімді ішкізіп отырып мына қызылдағы қоңырдағы иә и сосын кейін жаңағы әйел адамдарға фемина келді әйел адамдарға жаңағы рехтальный ә, женский капсула бар жаңағы жатырға салатын фемина де жатырға салады сосын әйел адамдарға жаңағы мумия очиный сто проценттерңізбен супозитарианда тікішекке салу арқылы да денсаулықтарын жақсартқызып отыр осылай комплекс қолдану арқыл алу арқыл көптеген кісілер көптеген әйел адамдардың ер азаматтардың жаңағы айтып кеткендей мәселеден құтылып жатыр ең болсын о қандай керемет иә органический комплекс жаңағы пробиотик пребиотик дегендеріңізді берді бұны ә, жаңағы ішіңіз қатып яғни ауыр дәретке отыра алмай запор болып жағдайыңыз кеткенде немесе қайта панос, қайта понос қайта қайта ішіңіз сұйық өтіп жағдайыңыз кетіп ішкі құрыс ағза микрофлора мына ас шек тоқ шекте тік шекте өзгеріс кірген и жаңағы шектердің микрофлора түктері өзгеріп кеткен кезде адамның денсаулығы қуаттанбай жағдай кетіп тұратын болса ішкі құрыс дұрыс болмай жатса е, жаңағы баланың да қиық атқап жатса яғни ауыр дәретке жиі жи отыра алмай қиналатын болса осы пробиотик пребиотик дегенді сіздер бере аласыздар бұны бала да іше алады аяғы ауыр әйел де іше алады и сосын кейін босанған бала емізетін әйел де іше алады и сосын жалпылама былай адамдар да алады сонда бәріне жарайтын өнім болып табылады бұның ішінде он пакетик бар құрғақ соны жағы сіздер 100 грамм ыстықтау суға немесе жылылау суға өздеріңіз комнатный температураға ма салып жіберіп араластырып ішіп отырасыздар таңертең аш қарында сонда сіздерге он күнге жетеді осы он күннің ішінде микрофлораны жаңағы ішектің түктерін қалыпты жағдайға келтіру арқылы тазарту процесті жүргізе өзінің қызметін дұрыс атқаруға мүмкіндікті бергізетін өнім болып табылады мына жаңа баланың тәбеті жоқ болып мына баланың ә, қиық атқып немесе қайта қайта панос болып ішкен жеген ас су тамақтары ішіне тоқтамай дұрыс болмай сөйтіп жағдайдар кететін болса осы өнімді ішу арқылы толыққанды ішектің қызметтерін қалыпты жағдайға келтіру арқылы денсаулықты түзете алады ал мынау енді жаңағы чага текшекке салып қолданады бұны жаңағы ер азаматтар әйел салып қолдану арқылы ә, мынау асқазан ішкі құрылыстың ауруларына емдік әсерін береді керек болса тіпті асқазанның жарасы асқазанның қызарған ә, өңештің аурулар ішкі құрылыстың аурулары дегендердің барлығына осыны тік салу арқылы ем ала аласыздар кейбір кісілер таңғалып сұрайды мынаны расымен тік саламын ба ішпеймін ба салу арқылы сонда менің асқазаным да сауға ма деп сұрайды иә асқазандарыңыз да сауығады ішкі құрылыстарыңыздың бәрі жақсарады и жаңағы ойық жара асқазанның язвасы гастрит ойық жара асқазанның тағы да басқа жаңағы өзгерістер кірген жағдайда осы өнімді қолдану арқылы шаганың суппозиториясын тік шекі салып қолдану арқылы ол тік шекі салғанда еріп қанға сіңеді да қаныңыз он екі айланып жатыр иә сол қаныңыз арқылы бұл емдік әсерді береді сосын кейін әйел адамдардың миома киста ә, полип әйел адамдардың жатыр мойының қызарғаны әйел адамдардың жаңағы ыыы ә, тағы басқа мысалы ә, спайка дейді сондай ауру сырқауларына киста дегендеріңіздің барлығына емдік әсерін берсе ер азаматтардың аденома предстательныя железа ер адамдардың воспалительный процестарға да жақсы емдік әсерін береді енді мына маска маскаларды беріп отыр мына маска жаңағы пузырьковая с глиной деп тұрғандарыңыз ә, таза бетке жаңағы пилингімен беттер тазартып алып сосын кейін осы жаңағы пузырьковый мына көпіршетін масканы жаққан кезде бұл кислородный маска деп айтады сонда кәдімгідей жаңа көпіршіп мына жаққан маскаңыз бері қарай көпіршіп шығу арқылы сіздің жаңағы бетіңіздің теріндегі пордағы яғни тесіктердегі улы заттардың барлығын бері қарай сыртқа алып шығады 15 минут 20 минут отырып көпіршіп шыққаннан кейін деп беттеріңізге жайып бір жағып жағып жібересіздер барып жаңағы өздеріңіздің гель немесе пенкамен жуып шайып жіберетін болсаңыздар толыққанды алып түседі сосын бет жұп жұмсақ болып келеді беті майлана беретін кісітерге әсіресе жаңа комбинированный кожа немесе жирный кожа проблемный кожаларға мықты емдік әсерін береді ә, антиакне шығатын жаңағы иә безеулер шығатын угрей шығатын пришк шығатын кісітер осы жаңағы Ә маска пузырьковая Пузерков, деген осы жаңағы ә, кислородный масканы қолданса жақсы болады ал енді маска ә, жаңа геловый дегендеріңіз 100 процент аломен ылғалдандырып береді ол енді любой адамға жарай береді өздеріңіз қалаған уақыттарыңызда аптасында бір екі рет қолдануға болады енді мына маска жаңа ә, сазды батпақтыкі бұл күлгін түсі бар келген ә, бұл күлгін түсі бар келгеніңіз жұмсақ тазартып береді сондықтан бұны да аптасында бір рет қолдануға жаңағы кезекке қойып қоюыңызға болады енді қалауыңыз білет ал мынау алтын маскасы алтын маскасы жалпысы хит болған маска бұны сіздер таза жаңағы пилингімен беттің өлтерін түсіріп алғаннан кейін таза құрғақ бетке жағасыздар өзінің кисточкасымен әдемілеп отырып жағып кітек, жұқа жақсаңыздар қайта сыдырып алу қиын болады сондықтан сәл қалындырақ жағып дұрыстап сосын бір 15-20 жоқ 20-30 минут аздық етеді менің бетім 20-30 минутта кебе қоймайды бір қырықтай минутта кебет өзім қозғалып бір жұмыс жасап қайта қайта жаңа бетімді терлете бермей дұрыстап жақып қойып сіздермен бірге бір жұмыс жасап отырған кезде менікі бір 35-40 минутта құрап кеуіп бастайды деп жабыспай қолымды деп бас көрсем жабыспай құрғап тұрады сол кезде астынан ақырындап жаңағы бір екі жерін шығарып аласызда деп жаңа тырнақтарыңызбен ақырындап бір екі жерін қобыстырып шығарып да сол жерден ақырындап деп тартып астынан үстіне қарай деп сыдырып алатын болсаңыздар көздің айналасын деп басып тұрып ақырындап деп шешіп алатын болсаңыздар кәдімгідей беттің жаңағы түктері беттің жаңағы порларыңыз қайда ана тесіктерінен неше түрлі керег жоқтардың барлығын өзіне жабыстырып шығып келетін болады осындай керемет маска бұл но енді екі түрлі пилинг мынау жұмсақ тағы екі түрлі пилинг төрт пилингінің төртеуінде беріп тұр екен бұл пилингі ағартатын пилинг и жаңағы өл түсіреді ғой мынау жаңағы омолаживающий жасартатын пилингі сосын кейін мынау жаңағы папаямен жұп жұмсақ жаңағы бетті тазартып береді а мына пилинг болғанда жаңағы ә, бетінде веснушка дейді ғой мына сепкілі бар ә, жаңағы бетінде дақтар бар қара дақтар бар кісілерге бұл ағартып беретін қасиеті бар огуречный жаңағы қиярдікі ал енді ә, бұл жерде жаңағы аяққа верофацилдің жаңағы фитобальзам беріп тұр екен бұл енді варикоз болған адамдарға немесе аяқта нөм тұрып жұмыс жасайтын немесе отырғыш жұмыс жасап аяғыңыздың жаңағы қан айналымы дұрыс болмай жатқан жағдайда табан қызған кезде сонда жаңағы табанға жағып мына жаңағы өздеріңіз аяқтарыңызға жағып мына жаңағы қалталарыңызға жағып сөйтіп қолданатын болсаңыздар өте жақсы қан айналымды жақсартып беру арқылы мына варикоздан қиналған кісілердің қан тамырларын қалыпты жағдайға келтіріп беретін сондай өнім болып табылады ал мына фортеңіз болғанда ә, бұл жаңағы буын бұң буындарыңызға жағып алып сосын кейін пленкамен орап жібересіздер да пленкамен орағаннан кейін барып сіздер жаңағы жып жылы түйе жүннен жасалған накладкаларыңыз ба немесе бір гамаждарыңызды ма немесе пижамаларыңызды киіп жылы оранып ұйықтап жатып қалатын болсаңыздар қыздырып беру арқылы дізелеріңіздегі буындарыңыздағы суықтықты сыртқа тартып шығару арқылы буын буындарыңызға емдік әсерді береді мынау қыздырып беретін қасиеті бар одан кейін мынау крем бустердің жаңағы күндізгісі түнгісі сосын кейін жаңағы көздің қабағына деп үшеуін де беріп отыр екен мықты өте тамаша әдемі келген ә, ақ жасыл тура мына жаңа жасыл түсі қандай көрсетіп тұр бирюзовый сияқты мінеу ақ жасыл иә тура осының ішіндегі өнім осындай түсі бар иісі әдемі келген кіте алып қана жаққанда жұқа әдем жағылатын сондай жаңағы крем бустрларыңыз болып табылады крем бустр деген нәрсе сіздің коллагенмен өзіңіздің жаңа гиалуроныңызды өзіңізден жаңагы жаңызды, бөлініп шығуға соның барлығы беттің теріне күш қуатты беріп беттің мына жаңағы релеф кожи дейді беттің тер қалыпты жағдайына келуіне мүмкіндікті беретін қасиеті бар қолданып көріңіздер ұнатасыздар мынау ц витаминін көздің қабағына беріп тұр екен ц витаминнің маскасын беріп тұр ц витаминнің да сериясы күшті өнімдер күндізгі түнгі деген кремдер де бар соларды алып тұрып қолданатын болсаңыздар ұнатасыздар әдемі жағылады иісі әдемі тез сіңеді сосын кейін өзінің емдік әсерін береді антиоксидант ц витамин деген беттеріңіздің қабаттарын қорғайды и жаңағы ә, бетті жақсарту процесі да жүргізіп береді мына маскасы да керемет көріңіздер қолданып сосын кейін жаңа жаңа пробиотик те беріпті ғой пробиотик та жаңағы бустердан кейін шыққан жаңа крем болып табылады бұны мен көздің қабағыныкін қызым түнгісін алғанда подаркаға келгенде қолданып көрдім өте жақсы ә, жаңағы не береді екен эффект а, пайдасын береді екен сондықтан осы ұнатсаңыздар осы өнімді де алып қолданыңыздар бұ беттің кремі бұ беттің жаңағы пробиотик сенсация мына косметология саласындағы бұл сенсация болып табылады екен пробиотик дегенмен қосылып мына жаңа беттің терінің қабаттарын жаңырту процесті жүргізуге арналған екен ал енді ары қарай крем бальзам шумгиттікі денеге жаққанда кәдімгідей денеңізді қыздырып ысытып беру арқылы бұлда жаңа денедегі суықтықты алып шығып шунгиттің минералдарының арқасында буын буын сүйекке де емдік әсерін береді а бальзам растирка шунгитпен дегенді бала тұмау сырқау болған кезде аяқтың табанына сосын кеудесінің арқасына жағып қолданатын болсаңыздар кәдімгідей тұмау сырқаудан сақтайды сосын кейін мына жерде жаңағы ұлудың судем черные улитки өл, дейді осы қаралудың да жаңағы ә, кремдерін беріп отыр екен көздің қабағыныкы күндізгі о менің ұлым жақсы көретін пенкасы міне осы жаңағы пенканы сіздер алып бір рет қолданатын болсаңыздар сүйсініп тұрып қолданасыздар бұл енді жаңа көбісінде ер азаматтар таңдап жатыр бірақ та әйел адамдар да қандай адамдар да қолдануға болады бірақта еркектер Ә, жаңағы біздегі гель умивания жаңа фруктовый кислота термальная вода одан қалса пенка бізде тағы басқа әдемі бір екі түрі бар ғой соларды емес осы пенканы ұнатқанды жақсы көреді Мен жолдасым да осы пенканы қолданып жатыр өзім де соларды қолданып жатқаннан кейде қолданып кетем кейде жаңағы фруктовый кислотаны қолданып кетем термальный бар болып жатса оны да қолданамын басқа пенкаларды да қолдана беремін мен енді міне антистресс ночной беріпті короче қарауылудың бүкіл сериясын беріпті міне көздің қабағы күндізгі пенкасы түнгі деп мынау енді жаңағы қырық жастан жоғары адамдарға тура өзінің салмақ тастауына денсаулығын қуаттандырып жақсарту мақсатында екі түрлі капсуласы бар мына қызыл мен кіте қоңыр сияқты болып тұрған үстіндегі капсуланы таңертең ассу тамақтан отыз минут бұрын ішкізеді кешкі ассу тамақтан 30 минуттан бұрын мына жаңағы балық майын ішкізу арқылы мына қырық жастан асқан гормон өзгерген зат алмасу өзгерген әйелдердің мына жаңағы денсаулығына қатысты осы жаңа өзгерістерді қалыпты жағдайға келтіру арқылы мына жаңағы салмақпен күресуіне мүмкіндікті бергізетін сондай емдік қасиеті өте жоғары өнім болып табылады мына средство для коррекция веса э слейм сорок плюс дегендеріңіз ана новый мен жаңағы масканы беріпті бұл жаңағы кардицепстің мен кардицепстің маскасы бұлар жаңағы шаштың әбден жағдайы кетіп ә, түктерге дейін жаңағы ә, онша болмай өзгеріс кіріп шаш дегеніңіз жаңағы ә, бірақ деп түсіп шаштың да жаңағы ұштары ұшталып кеткен кезде қолданатын емдік қасиеті бар өнімдер болып табылады қою келген иісі әдем келеді екен өйткені маған бұл жаңағы колесо фортунадан сыйлыққа келген мынау пенкаңызды міне тағы екі түрін берді бағанағы әдемі тағы екі пенка бар дегендеріңіз осы мынау біреу жаңағы сезімтал құрғақ терге мына көкті берсе а мынау жаңағы қалыпты жағдайдағы немесе аралас терге беріп отырған пенкалар иістері әдемі келеді қолданып көріңіздер мынау ер азаматтарға арналған сироп бағана ер азаматтарға арналған жаңа полиактивный комплекс болды ғой мынау енді соған қосып тұрып беретін болсаңыздар комплект полный курс ем болып саналатын жаңағы сироптарыңыз бұны шайға қосып қолдануға да болады таза шайқап шайқап өзінде жаңағы сироп концентрат ретінде қолдануға болады немесе блинчик жасап соның үстіне төгіп те қолдануға болады Э, немесе жаңағы суға да араластырып ішуге болады ал мынау чага чаганы білесіздер ол атақты чага дегеніңіз алтайдың чагасы бұл саңырау құлақ бұл жаңағы аққайындағы құлақ болып табылады бұл онкологиялық ауру ер азаматтардың ауруы әйел адамдардың ауру жалпысы он екі мүшемізге сауықтыру процесті береді әрі жаңағы микробтан да жояды әрі бізді жаңағы вирустардан сақтайтын керемет өнім болып табылады бұны онкологиялық әртүрлі саладағы ұлғайып кеткен ауруларға да береді и сосын жалпысы иммунитетті көтеруге де жалпысы өзіңізді сақтандырып отыруға да ішуге болады капсуласы да бар капсуласын іше алмаймын деген кісілерге ұнтақ шай сияқты пықтыратын түрінде беріп отыр бұны жаңағы екі шай қасық екі үлкен қасықпен кәдімгідей жаңағы 200 грамм суға салып жіберіп сіздер қырық бес минут бықтырасыздар да сүзіп сосын кейін күнде жаңағы екі қасық үш қасықтан үлкен тамақтың қасығымен жаңағы столовый ложкамен күнінде үш мезгіл үш ған жаңағы неұүш жаңағы үлкен қасықпен ғана ұрттап ішіп отырасыздар ұрттап аласыздар да ауздарыңызға біраз ұстап ауыз қуысына ұстап отырып барып сосын кейін жылтып алып холодильниктен шыққан кезде ауыз қуысына жылтып ауыз қуысына ұстап алып барып сосын жұтатын болсаңыздар тілдің асты арқылы қанға тез сіңіп емдік әсерін беретін болады ал мынау жаңағы жаңа шыққан қараулудың бес түрлі бізде ә, несі бар маскасы бар ә, сол маскаларыңызды да берген екен ал мынау екі түрлі жаңағы иіс су үш түрлі иіс суды берген екен мына иіс сулардың қай қайсы да әдемі мына вода туалетная жаңа серафик дегендеріңіз ең алғаш мен қолдандым сонда менің әжемді есіме салды әжем кезінде тура осы осы иіс судың иісі бар сондай иіс суды қолданған әптен маған бұрныма қалған сонда мен осы иіс суды алып иісін искеген кезде әжемді қатты сағындым бұл баяғыда совет замандағы сапалы өнімдерді бател бізге беріп отыр деп есептесеңіздер болады міне осылай осы май айында осындай большой дисконтқа өнімдерді берген екен міне бәрін сіздерге қолымнан келгенше қысқа да нұсқа өзімше түсіндіріп айтып бір бір рет міне шолу жасап шықтым енді өздеріңіз осыдан қарап кім алпыс процентпен алады жеті түрлі өнімді кім 55 пайыз жеңілдікпен 5 түрлі өнімді алады кім 65 пайыз жеңілдікпен 10 түрлі өнімді алады кім 70 пайыз жеңілдікпен 12 түрлі өнімді алады кім 75 пайыз жеңілдікпен 15 түрлі өнімді алады сол жаңағы алатын бағыттарыңызға қарай өз өздеріңіздің папа қыздарыңызға хабарласып өзіңіздің тиісті проценттарыңызға қарай неше өнім неше позиция алатында, біле аласыздар осындай өнімдердің ішінен өздеріңіз таңдаған кодтарыңызды жазып ат, неше штук алатындарыңызды қыздарға айтатын болсаңыздар қыздар сізге тиісті большой дисконттың процентісімен шығып тұрған бағаларды есептеп беретін болады күндеріңіз сәтті болсын